Жаханда Doing Business Ratings деген бар қазір. Бизнесті жүргізудегі кім әлдімен, кім әлсізді анықтайтын құжат. Біле білсеңіз, еліміз бұл рейтингінің 36-шы сатысында жайғасқан. Расымен, елдегі кәсіпкерлік саласының көкжиегі күннен күнге кеңейіп келеді. Бірақ етектен түртіп, жеңнен тартып тұрған іскерлікте баяғы бір қиындық бар. Ол жемқорлық. Әлеметтік зерттеу нәтижесіне сүйенсек, аймақта сан сала ішінен сәулет, құрылыс және жер қатынастары сынды бөлімдерде жемқорлық фактісі жиі кезігеді екен. Іскерлердің ісін іркілткен тағы не бар? Тілші жиыннан жиғанын түгендеп көрсін. Өткен жылы өңірде жерді пайдалану мен бақылау басқармасы басшысының бармақ басып парамен ұсталғаны сала мамандарына деген сенімге селкеу түсірді. Тергеу мәліметінше ведомство басшысы кәсіпкерден шаруа қожалыққа тиесілі жерді алып қоймау үшін 2 миллион теңге талап еткен көрінеді. Бұл фактіні назардан тыс қалдыруға болмас, себебі кәсіпкерлердің көпшілігі жер қатынастары, сәулет және құрылыс ведомстволарын пара алу мен беруге бейім салалар деп есептейді екен. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті ұйымдастырған жиында штаб басшысы Ғани Тубаев дәл осы органдарда жемқорлыққа қарсы қызметтің тіпті жоқ екендігін сынға алды. Тек қана жаңа атамекеннің представителі Индира ханымның өзінің бір докладының өзінде 15 минут докладының бойында құрылыс пен жер қатынастары туралы болды. Өңкей жаңағы құқық бұзушылық. Осы дөңгелек стол, брифинг болып өсілетін мәселелер бойынша хаттардың бәрі маған келіп түседі. Бірақ сіздерден именно шақырту біздің қатысуымызбен бірге мүлдем төзбеушілік профилактика жұмыстарына сіздерден біз шақыру алып қатысқан жоқпыз. Жемқорлық потенциалы жоғары деген ведомствода жер кодексіне қатысты заң бұзушылықтары көп тіркеледі. Атап айтқанда жер қатынасы ісіне қатысты комиссия құрамының дұрыс тағайындалмауы, кәсіпке жер алу үшін қосымша ақы сұрау тәрізді фактілер бар. Ал бизнес ашып ғимаратын салып қойған кәсіпкерлерді тексеруге қатысты дау тіптен көп. Шағым жасаған шағын және орта бизнес иелерінің сөзінше, кәсіпкерлік нысаны бас жоспарға сәйкес емес, қызыл сызық аумағына кіреді деген талап айтылады. Кейбірінің екінші қабатында қызыл сызықтан асты деп бұзу туралы шешім шығарған. Бұны құрылыс саласының мамандары қала жоспарымен сәйкес келмеуімен түсіндіреді. Бұл бас жоспар жобасы бекітілген кезде, сол бас жоспар жобасымен бекітілген кезде сол белгіленеді әрбір көшеде. Жалғыз жаңағы егжей-тегжейлі жоспарлау жобасы жасалған кезде бекітілмейді, бас жоспармен бірге бекітіледі. Бас жоспар жасалған кезде бұрын 2007 жылы 2000-ші жылдар соғылған объектілер мынау бас жоспар жасалған кезде 2010 жылы Тараз қаласының бас жоспар жасалған кезде қызыл сызықтың аумағы кеңейеді, яғни арақашықтығы ұлғаяды. Сол кезде жаңағы бұрынғы соғылған нысандар жаңағы қызыл сызықтың құрылыс салу шегерасына еніп кетуі мүмкін. Департамент мамандарының мәлімдеуінше, өткен жылдың өзінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы 57 қылмыстық іс қозғалып сотқа жолданған. Оның ішінде 24-ті жергілікті атқарушы орган қызметкерлеріне қатысты, ал осы жылы 71 іс қозғалған, 32-сі мемлекеттік органдарға тиесілі. Аталған салалардан бөлек жергілікті атқарушы орган және оның құрылымдық бөлімдері қызметкерлеріне қарсы пара алу, алаяқтық, салғырттық, лауазымдық өкілдерін теріс пайдалану, сеніп тапсырған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан таражға салу бойынша қылмыстық істер қозғалғанын атап айтқым келеді. Жиын соңында тексеру қорытындысы бойынша аталған мемлекеттік органдарға жемқорлықпен күрестің белсенділігін арттыру бойынша ұсыныстар енгізілді. Ақсәуле Әбітай, Азат Байтемір, 77 News.